ақмола облысында көк тайғақ салдарынан үш күнде 130-дан астам адам дәрігер көмегіне жүгінген басым бөлігі түрлі дене жарақатын алған аяқ қолын сындырғандар да бар кейбіріне алдағы бірнеше күнде ота жасалмақ Қаздар травматология бөлімшесінде 35 адам ем алып жатыр дені көк мұзда тайып құлағандар жалпы өңірде сарышұнақ аяз басталғалы бері көшелер тұтастай мұз айналған сияқты салдарынан жазатайым жағдай жиілеп отыр в данный момент в течение ближайшего времени поступают в основном переломы қазіргі таңда ауруханаға көбінесе тобығын балтырын жамба сүйегін сындырғандар түсіп жатыр Тәуелік сайын емдеу мекемелеріне көктайғақта құлаған қырықтан астам адам жеткізді. кейбіріне шұғыл түрде ота жасауға тура келеді шалпа бір күнде 8-9 операция өткіземіз